Мемлекет басшысы жақында қарулы күштерге бірқатар реформалар жүргізуге бұйрық берген болатын. Өзгерістерді түсіндіру мақсатында Тараздағы әскери гарнизонға ақпараттық түсіндіру тобы келді. Үгіт-насихат тобы 5-ші механикаландырылған бригаданың жеке құрамымен кездесу өткізді. Бөлімшенің жеке құрамымен кездесуде әскерді заманауи техникамен және қару-жарақпен қамтамасыз ету арқылы жауынгерлік дайындықты күшейту сөз етілді. Еліміздің қарулы күштерінде жүргізіліп жатқан реформаларды жүзеге асыру жайы айтылды. 19 января уже созданы 19 қаңтардан бастап реформа күшінде енген болатын. Қазіргі таңда мамандарды іріктеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әсіресе тәрбие және идеологиялық бағытқа басымдық берілуде. Себебі қаңтар оқиғасы әскери қызметкерлерге сабақ болды. Бұл моральдық, психологиялық тұрғыдан дайын болу керектігін көрсетті. Әскери қызметкерлердің патриоттық сезімін арттыру мақсатында әскери тарихи музейінде көрме ұйымдастырылды. Музейде көпшілік назарына әскери деректер жазылған аудан карталары, киім үлгілері таныстырылды. Цель – это увековечение памяти. Шараның мақсаты тарихтағы ерлік жасаған батырларымызды еске алу. Әрине олар жасаған ерліктері үшін ең жоғарғы награда ұсынылған. Оның 615-і қазақстандық. Кездесу соңы күшіміз бірлікте атты патриоттық акциямен аяқталды. Келбет Шәмші, Руслан Сандыбай, Жамбыл Ньюс.